Ал енді ауа райына келсек. Алдағы аптада Алматыда тұрақсыз ауа райы сақталады, дейді синоптиктер. Болжам бойынша жауын-шашынды күндер тағы бір аптаға созылмақ. Алдағы демалыс күндері және келер аптада алматылықтар мен қала қонақтарын қандай күн райы күтіп тұр? Жалпы маусым айына синоптиктер қандай болжам жасап отыр? Бұл жөнінде Қазгидрометтің Алматы қаласы филиалының инженер-синоптигі Дәулет Кесебаев айтып береді. Кеш жарық. Осы демалыс күндері Алматы қаласында ауа райы тұрақсыз болады. Кей уақыттарда жаңбыр жауады, найзағай күтіледі. Найзағай кезінде жел соғуы мүмкін. Ауа температурасы түнде 10-15 градус жылы, ал күндіз 23-28 градус жылы болады. Таулы аймақтарда да дәл солай. Ауа райы тұрақсыз болады. Жаңбыр жауады, кей уақыттарда қатты жаңбыр жауы мүмкін. Найзағай күтіледі, найзағай кезінде жел соғуы мүмкін. Ауа температурасы қалаға қарағанда 5-10 градусқа төмен болады. Келесі апта Алматы қаласында ауа райы ауыспалы болады. Кей уақыттарда жаңбыр жауады, найзағай күтіледі. Ауа температурасы түнде 9-14 градус жылы болады, ал күндіз 23-28 градус болады. Түсінікті, ал маусым айының екінші жартысында Алматыда ауа райы қандай болмақ? Өткен жылмен салыстырғанда жаздың алғашқы айы салқын сияқты ма? Қалай? Осы жылғы маусым айының бірінші жартысы жауын шашынды болса, екінші жартысы жауын шашынсыз болады, ауа райы жақсы болады, күн ашық болады, ауа температурасы күндіз біраз көтеріледі. Градуспен айтсақ, 30-35 градусқа дейін көтеріледі. Жалпы биылғы маусым айы өткен жылмен салыстырсақ, жауын шашынды болды. Ал температуралары өткен жылмен салыстырсақ, бірдей болды. 24-29 градус аралығында. Дәулет Мырза, уақыт бөліп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет.